Good day, dear students. Today's theme is free pass of molecules transfer phenomena. We studied ideal gas, the law of ideal gas, and now we transfer to the transfer phenomena. Now, what does it mean free pass? The average distance that a particle travels between collisions is called the mean free pass, L or lambda. In order to have a collision, the centers of two particles of radius r must approach the within a distance 2r equal d. Басқаша қазақша айтқанда, орташа жүгіру жолы, молекуланың орташа жүгіру жолы дегеніміз екі соқтығысу арасындағы жүгіру жолы. Молекула екінші молекулаға дейін соқтығысқан жол сол еркін жүгіру жолы деп аталады. Лямбда немесе L-мен белгіленеді. Енді мынау соқтығысу collision cross section. Соқтығысудың қима ауданы басқаша айтқанда. Ол сигма тең пиді квадрат. Mean free pass. Mean free pass орташа жүгіру жолы. Here you see the formulas of time of collision, соқтығысу, the mean free pass of collision. Here the derivation of some formulas. Lambda it is mean free pass. Орташа жүгіру жолы. Z, мына формулада Z тең түбірасты 2, N пиді квадрат V. Мұнда Z бұл орташа соқтығысу саны. Мұнда V жылдамдық, N концентрация, D қима диаметра. L орташа жүгіру тең бір бөлінген 2n пиді квадрат. Мұнда n концентрация concentration, d эффективті диаметр немесе қима диаметрі деп аталады. Effective diameter concentration. These formulas you must know. In the solution of problems you will use these formulas. Some molecular speeds. In the same Maxwell distribution, you recognize it some velocities as arithmetical velocity, most probable velocity, and average velocity. First, 8kt square root pm, it is arithmetical velocity. Most probable velocity is square root 2kt pm, and square root from 3kt pm, it is average velocity. Effusion. What is it? Effusion. Effusia. If there is a hole in a container, molecules will escape through it. Басқаша айтқанда, effusia дегеніміз белгілі бір ыдыста саңылау болса, бүкіл газ сол саңылаудан шығады. Бұл процесс эффузия деп аталады. Effusion limit. If the hole is small, equilibrium conditions prevail. And the F is known. Мына формулада сіздерге эффузияның белгілі бір шегі берілген. Мында көріп тұрсыздар. Егер пиді квадрат бөлінген 4, кіші немесе тең 4 пиел квадрат. Мында D дегеніміз сол саңылаудың диаметрі, L дегеніміз орташа жүгіру жолы. Мынау бізде эффузияның шегін анықтайтын формула. Транспорт процесс. Транспорт үрдістері. Молекула диффюжн. The movement of the particles is of interest in particle transport. Thermal conductivity. Particles carry energy from a high temperature region to a low temperature region. Viscosity. Drag is created when particles move to a region which is moving at different speed. Транспорт үрдістеріне не жатады? Диффузия, жылулық, тасымалдау және жаңағы тұтқырлық. Диффузия дегеніміз не? Диффузия кезінде бізде не тасымалданады? Масса тасымалданады. Егер бір жерде тығыздық, бір нәрсенің заттың тығыздығы үлкенірек болса, ол заттың тығыздығы кішірек жерге қарай ауысады. Онда бізде масса тасымалданады. Немесе тығыздық өзгереді. Жылу өткізгіштік.
жылу өткізгішті кезінде бізде энергия тасымалданады. Егер бір жерде бізде температурасы артық, екінші жерде температурасы төмен болса, онда температурасы жоғары жерден энергия температурасы төмен жерге тасымалданады, энергия теңеседі, жылулық тепе-теңдік. Онда бізде энергия. Диффузия кезінде масса, жылу өткізгіш кезінде энергия. Ал тұтқырлық кезінде, тұтқырлық қалай пайда болады? Мысалы, екі қабатталсақ, ол сұйық немесе газ. Бірінші қабаттың жылдамдығы, екінші қабаттың жылдамдығынан айырмашылығы көп болса, онда тұтқырлық аз, көбірек болады. Енді қараңызда, тұтқырлық неден байланысты? Екі қабаттың жылдамдықтарының айырмашылығынан пайда болады. Егер екі қабаттың жылдамдық айырмашылығы болмаса, онда тұтқырлық болмайды. Егер бізде қабаттардың жылдамдықтың айырмашылығы болса, онда тұтқырлық соғырлым көбірек болады. Мұнда бізде тұтқырлық кезінде, немесе бұл ішкі үйкеліс деп аталады, internal friction, бұл кезде бізде не тасымалданады? Импульс, то есть масса тасымалданады, энергия және импульс. Енді мұнда бізде диффузияның негізгі теңдеулері берілген. Бұл теңдеулер бізде молекулалық физика кітабында басқаша беріледі. Мен сіздерге мына тұтқырлықты айтып кеттім. Viscosity тұтқырлық негізгі. Viscous flow between a stationary lower plate and a moving upper plate. Мында екі қабатты көріп тұрсыздар. Енді мында қараңыздар. Негізгі бізде керекті формулалар, мына формулалар. Бірінші бізде бұл көріп тұрсыздар ғой. Бірінші бізде жылу өткізгіштік теңдеуі. Лямбда бұл жылу өткізгіштік коэффициенті. Мынау температура. Бұл градиент температуры. Мынау бізде диффузия теңдеуі. Д бізде диффузия коэффициенті. Ро бізде тығыздық. Градиент плотности. Мынау бізде ішкі үйкеліс немесе тұтқырлық теңдеуі. Этта бізде тұтқырлық коэффициенті. ДВДХ бұл жылдамдық градиенті. Осы үш процестің теңдеулерін сіздер білулеріңіз керек. Мынау диффузияның анықтамасы. Ол неге тең жылдамдық? Бір бөлінген үш көбейту жылдамдық, көбейту орташа жүгіру жолы. Енді мына формулада сіздер негізгі үш коэффициент арқылы байланысты көріп тұрсыздар. Этта тең роды. Этта дегеніміз ол тұтқырлық коэффициенті. Ро дегеніміз бұл бізде тығыздық, д дегеніміз диффузия коэффициенті. Немесе лямбда бөлінген сиви этта тең бір. Мында лямбда дегеніміз бұл не? Бұл бізде жылу өткізгіштік коэффициенті. СВ дегеніміз келесі неде өтеміз, бұл жылу сыйымдылық, этта тұтқырлық коэффициенті. Бүгінгі тақырыбымыз бойынша сұрақтарыңыз болса, форумда қоюларыңызға болады. If you have questions, you may ask them on forum. Thank you for your attention.